Түрлеріңді көрсеңдер ғой. Бірегей шытырман хикая. Жоғары сапада. Джеймс Кэмерон ұсынады. Сенің жүрегің мықты, үрейсіз. Қыркүйекте. Әлемдік феномен. Үлкен экранға қайта оралады. Шектеулі уақытқа. Сені көрдім. Ал мен сені. «Аватар». Кинотеатрларда қайта көрсетіледі. 3D және басқа да форматтарда. 4К жоғары динамикалық диапазонда. Қыркүйекте.